кепілі. Ал бүгін өздеріңізбен өзге тақырыпта пікірлессек дейміз, ол ұлттық арна эфирінен өтіп жатқан Қазақстан дауысы жобасы жайында. Ал сұрағымызды айтпас бұрын арнайы дайындалған бейнесюжетті көріп алайық. Ұлттық арнада бұрын-соңды болмаған бірегей жоба Қазақстан дауысы. Қазақстан ұлттық арнасы өзіндік мәнері бар. Талантты өнерпаздарды анықтау үшін жарты жылдан бері Қазақстан дауысы жобасында іріктеу жүргізді. Әлемдік телеарналарда сыннан өткен бұл хабарды барынша қазақыландыруға тырыстық, дейді ұйымдастырушылар. Бүкіл республика бойынша 9000-нан астам адам келген. Солардың тек қана 150 ғана мынау телевизиялық шоуға қатыстырылды. Одан бірнеше кезеңнен өте келе тікелей эфирге 64 адам қалды. Сонымен апта сайын 4 адамнан 4 адамын қысқарып, енді мына финалға 4 адам келіп отыр. Өте қиын, өйткені 4-теудің қайсысы да центр мен атай дейтін мықтылар ғой. Бірақ былай қарасаңыз, олар финалға жаңа жеңімпаз ата алмағанымен де финалға шыққан өте үлкен жеңіс. Медеу Арынбаев, Нұрлан Албан, Мәдина Садуақасова және Алмаз Кішкенбаев ешкімді көрмей, тек дауыс ерекшелігіне қарап өнерпаздарды таңдады. Әр тәлімгер 16 қатысушыны іріктеп, ән таңдау, ән салу шеберлігін үйретті. Алмаз Кішкенбаевтың тобынан суырылып шыққан Тимур осы жобаға қатысқанына шексіз қуанышты екен. Бұл жобаның маған өте қатты көмектескені сахнада еркін тұру, өз-өзіме сенім ұлғая күшейді. Және де басқа да қатысушылармен өте жақсы қарым-қатынаста, және де көптеген достар кездестірдім. Осы уақытқа дейін тәлімгер мен көрерменнің дауысы тең түссе, ақтық сайыста жеңімпазды тек көрермен анықтайды. 5 миллион теңге мен Universal дыбыс жазу компаниясының келісім шарты кімге бұйыратынын білу үшін осы жексенбіде Қазақстан дауысын көріңіз. Әрқайсысының өзінің дауысы бар, тембрі бар дегенде. Тек қана жеңген адам, ол мен болайын, басқа болсын, лайықты адам болсын. Қазақстан дауысына шынымен де мені лайықты деп танысаңыздар, не болмаса Қазақстан дауысына дәстүрлі әнші лайықты деп танысаңыздар, қолдап дауыс берулеріңізді сұрайым. Қазақстан дауысын көбіне жастар көреді екен. Олар жексенбі сайын бағдарламаны асыға күтіп, сүйікті әншілеріне дауыс берді. Маған осы әншілердің ішінде қазақ елі өзінің қоңыр дауысымен қазақтардың жүрегін баулап алған Нұроза ұнап отыр, ол жеңет деп білем. Қазақстанның әншілері басқа да шетелдік әндерін де айтып, деңгейін де көтере алатынын көрдік. Сондықтан да осындай жоба көп болсын деп өзім Шехризадқа дауысын берем деп ойлаймын. Төрт әншінің ішіндегі ең ерекшесі, нағыз дауысы, әдемі адам Жанғали Әбішев деп ойлаймын. Және мен тек соған ғана дауыс берем. Басқа көрермендерге айтарым, соған дауыс беріңіздер. Олардың дауыс ырғағы барлығы мені тәнті етіп өзіне баурап алды. Сол үшін мен ол жобаны қалдырмай көретін болдым. Кейіннен өзімнің жерлесім Тимур Омаровқа дауыс беретін болдым. Ол Алмаз Кешкенбаевтың тобындағы әнші. Олардың финалға жетуінің өзі оларға үлкен жеңіс. Жеңіс деп білемін. Әрине, олардың бәріне бірдей бас жүлде берілмейді. Ішіндегі төртеуінің ішіндегі ең мықтысы 5 миллион теңгені ұтып, Қазақстан дауысы жобасын жеңуіне тілектеспін. Сонымен ең үздік дауысты анықтау үшін ақтық сайыста 4 қатысушы өнер көрсетеді. Олар Мәдина Садуақасованың тобынан Роза Мұхатай, Нұрлан Албаннан Шахризат Сейдахмет, Алмаз Кішкенбаевтың тобынан Тимур Омар және Медеу Арынбаевтан Жанғали Әбіш. Олай болса, 19 қаңтар күні Қазақстан ұлттық арнасынан Қазақстан дауысын көріп, сүйікті әншілеріңізге дауыс беріңіздер.